балалармен де ата-аналармен де сұхбат барысында балалар жаңағы сұрайды, қай уақыттан кейін біз жүрмеу керек, біз ата-анамыз емес, әпшеміз, ағамыз, яғни кәмелетке толған бір тұлғамен біз жүрсек болады ма деген сияқты сұрақтар туындайды. Мысалы, олармен, балалармен де әр ай сайын өзі мектеп әкімшілігіне тапсырма адами әлеуетті дамыту бөлімімен берілген, яғни балалармен анонимдік сауалнама жүргізіп тұрады олардан. Қазір таңда осы құқық бұзушылықтардың алдын алу бойынша не себеп болып жатқан, яғни жаңа әлімжеттік жасап жатқан, жоғарғы сыныптардың төменгі сыныптардан жаңағы ақша сұрауы немесе ұрып соғуы, мына жаққа жұмсауы бойынша олардың оқушылардың өздерінен анонимдік сауалнама жүргізіледі. Оның нәтижелерімен бізге әр мектептен келген жаңағы сауалнаманың нәтижесімен біз жаңағы қарап, осы мектепте мысалға ондай жағдайға көп болып тұрған кезде ол мектептің оқушыларымен көбірек жұмыс жасау, психологтарды көбірек ол балаларға жұмыс жасау, тәрбие жұмыстары көбірек жүргізіледі. Сонымен бірге ол жерде айтылды, жаңағы ата-аналарға жалпы біздің айтқанымыз түнгі уақытта балаларын жібермеу. Көбінесе жаңағы балалар ауырып қалдым, анам ауырып қалды, дәріханаға шыққан едім, дүкенге шыққан едім, осындай себеп салдар көп айтады, бірақ оның барлығы ол баланы және ата-анасын жауапкершіліктен босатпайды. Бала түнгі уақытта, түнгі 10-дан кейін ойын сауық орындарында, 11-ден кейін жаңағы түнгі уақытта жүргені бойынша ата-анасы әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Ол бойынша әрбір мектептің әрбір баласына және де әрбір ата-анаға ауызша түсіндірме жұмыстары жүргізілген болатын. Сонымен бірге қазір қыз балалармен де бөлек тәрбие жұмыстары жүргізілді, яғни қазір белең алып жатқан ерте жүктілік, оның алдын алу бойынша жаңағы емхананың тиісті гинеколог, психолог мамандарымен бірге де қыз балалармен де жұмыс жүргізілді. Жалпы енді ата-аналарға айтатынымыз, қазір тәуліктің қараңғы уақытында мектептен қайтатын кезде балаларын енді тиісінше өздері немесе жаңағы үлкен үйдегі аға әпкелер алып кетуін сұрандық. Себебі баланың қауіпсіздігі үшін өздері алып кетіп жатса, яғни түнгі уақытта, енді қыс мезгілі келгеннен кейін қараңғы уақытта балаларды жібермесе, шығармаса мектептен тыс уақытта, да енді мектептен қайтар уақытта өздері алып келсе, содан кейін мынау әрбір балада бар ғой ұялы телефон, сол ұялы телефондарының жаңағы егер мүмкіндік болып жатқан жағдайда жаңағы бағдарламаны орнату, баласының қайда жүргені көріп отыратын. Енді оған мүмкіндік болмаған жағдайда әрбір баланың алып берген қолындағы ұялы телефон, ол қандай сайттарға кіріп жатыр, кімдермен танысу сайттары ма, немесе жаңағы WhatsApp желісіндегі общий чаттарда қандай мәселелер талқылап жатыр, соның барлығын жіті қадағалауды айтқан болатынбыз ата-аналарға. Оны әлі де айтамыз. Ең бастысы осы баланың күнделікті қадағалап мектепке шығарып салғаннан кейін, күтіп алғаннан кейін баланың жаңағы бір күндігі мысалы баланың мектепте немесе тыста немесе достарының арасында қалай өтті, соны сұрап, соны қадағалау, ол әрбір ата-ананың міндеті деп білем. Енді әрбір ата-ана өз міндетін тиісінше орындаса, балаға тиісінше тәрбие берсе, ешқандай жасөспірім балалар қылмыс жасауға бармайды деген ойдамын. Себебі барлық енді тәрбие үйден ғой, мектепте мұғалімдер әрине жауапты, бірақ тиісті жаңағы білім береді, келгенін кеткенін қадағалайды, бірақ дегенмен де тәрбиенің басым бөлігі үйден берілетін болғаннан кейін ата-аналардан сұрайтыным сол жаңағы сайттар, интернет әлеуметтік желілердегі сайттарын жиі тексеріп отырса екен, балаларына қырағы болып балаларының өмірін сақтаса. Жалпы Түркістан қалалық білім беру бөліміне қарасты бүгінгі таңда 34 мемлекеттік мектеп бар, 26 жекеменшік мектебіміз бар. Осы мектептердің барлығында Түркістан қаласының 51 мыңға жуық оқушылары білім алуда. Одан бөлек бізде мектепке дейінгі ұйымдарымыз бар. Мектепке дейінгі ұйымдарда бүгінгі таңда 108 балабақша деп отырмыз. Оның ішіндегі 21 мемлекеттік болатын болса, тағы 87 жекеменшік мектепке дейінгі ұйымдарымыз жұмыс атқаруда. Бала санына келетін болсақ, ол жердегі 15 мыңға жуық балалар бар. Сіз бағдарламасы бойынша балалар өзгеріп отырады әрине, ол ата-ананың қалауы бойынша. Жалпы биылғы біздің жоспарларымыздың барлығы өз жоспарымен жүріп жатыр. Негізгі біздің миссиямыз, негізгі құндылықтарымыз
осын бәрін алға қоя отырып, біздің мектебіміздің мектеп басшылары, қалалық білім беру бөлімі бірігіп жұмыс жасап жатқан жағдайымыз бар. Негізгі өзіміздің алға қойған мақсатымыз әрбір баланың өмірде орны болу. Мектепке қуанып келіп, өзінің функционалдық сауаттылығы арқылы өмірде өзінің алған білімін өмірде пайдалана білу. Я бала болғаннан кейін бір сыныпта 30 бала отыратын болса, немесе 25 бала отыратын болса, 25-і 25 түрлі мінез. Ал енді осы 25 түрлі мінез партада отырған балаларға әрбір мұғалім жаны мен тәнімен сабақты беріп, олардың білімге деген, өнерге деген, спортқа деген, жалпы өмірге деген құлшыныстарын арттыра түсу, ол әрбір мұғалімнің міндеті. Өйткені ол мұғалімдікті сүйіп таңдаған маман ғана осы оқушының, білім алушының жүрегінен орын таба алады деп айтқым келеді. Айтады ғой, мынау балық суда жүру үшін жаралса, құс аспанда ұшу үшін жаралған, ал бала бақытты болу үшін жаралған. Баланың бақытты болу үшін отбасындағы ата-ана, мектептегі ұстаздары, қоршаған ортасы, тәлімгерлері, тәрбиешілері барлығы осы балаға мүмкіндігінше жағдай жасап, ойынан оның қабілетіне қарай, талпынысына қарай жұмыс жасауымыз қажет. Негізгі біздің жұмысымыз, миссиямыз осы ғой. Ал жалпы бала адам өмірге келген кезде психологияда дәлелденген 26 қасиетпен өмірге келеді. Ал осы 26 қабілет қасиетінің өмірде ашылуы, өмірде жолы болуы осы отбасындағы ата-анаға, жалпы ұстаздарына, тәрбиешілеріне көп байланысты екен бүгінгі таңда өмір дәлелдеп отыр. Өмірге келген бала әппақ парақ сияқты тап-таза, бақытты болуға лайық. Ал енді оның өмірде әртүрлі жағдайларға тура болып, әртүрлі мінезбен келуі ол өзінің геніне, қанына, тектілігіне мен болатын болса, сонымен қатар ең бастысы тәрбиеге де байланысты деп айтар едім. Жалпы баладағы үш жүйе толыққанды жетілу керек, ол жас ерекшеліктеріне қарай. Көру жүйесі, есту жүйесі, сезу жүйесі. Осы үш жүйені толыққанды қалыптастырып отыратын болсақ, баланың өмірге деген, жалпы құбылысқа деген көзқарасы, өзінің алдына қойған мақсаты дәл болар еді. Мысалы, жас ерекшелігіне қарай, бастауыш сынып оқушыларында жанына барып, қолынан ұстап, арқасынан қағып, басынан сипап түсіндірсең, оларға бір сіңімді, жағымды болады. Ал енді 11 сыныптың оқушыларына мұндай жаңа ерекшеліктерін қажет жоқ, оларға басқаша айтуға болады. Орта буындағы ол тағы да сондай жас ерекшеліктеріне қарай, психологияларына қарай балаларға қарым-қатынаста солай болу керек. Енді әрбір педагог, психолог деп айтар едім. Қазір барлық мектептерде бір емес екеуден екі психологтан бар. Қазір әртүрлі бір жағдай болар болып жатса, психолог қайда қарап жатыр, психолог не істеп жатыр деген әңгіме айтады. Мен айтар едім, әрбір педагог педагогикалық өзінің дипломын алып шыққан кезде оның ішінде психология мамандығын алады. Сондықтан психология оқығаннан кейін баланың жас ерекшелігіне қарай оған қалай жүрегінен орын табуды ол білу керек деп айтар едім. Бүгінгі таңда біздің балаларымыздың осы 51 мыңнан аса оқушыларымыздың жетістіктеріне кеп тоқталатын болсақ, кеше ғана 42 айынан бастап бізде президенттік олимпиадалар өтті. Президенттік олимпиадада біздің 4 оқушымыз жүлделі орын алды. Пәндік олимпиадалар өтті 5-6 сыныптардың арасында. Бұл жерде қазір енді 13 оқушының қатысып, оның ішінде 10-ы облыстық кезеңге қатысып жатыр. Сонымен қатар ғылыми жобалар өтіп жатыр. Ғылыми жобаларда да бізде 8 оқушымыз өтіп, осындай орындарға ие болып отырған жағдайымыз бар. Және спорттық ойындарға, спорттық жарыстарға байланысты республикалық көлемде үлкен жүлделерге ие болып, қала әкімі Нұрбол Әбсәттаровичтің қолынан марапаттар алып, одан бері қарай облыстық адами әлеуетті дамыту басқармасы Денсан Болатқанның алдында осы пәндік олимпиадалар жалпы спорттық жарысқа барғандар өздерінің марапаттарын алып, мақтау қағаздарын алып, алғыс хаттарын алып марқайып жатқан жағдайымыз бар. Бүгінгі интервью мынау 16 желтоқсанға қарсы болып отыр. Бізде күніге бірнеше іс-шаралар болып жатыр. Осы іс-шаралардың барлығында
кезінде бүгінгі күнге жеткенге дейін білектің күшімен, найзаның күшімен келген болатын болса, осы тәуелсіздігіміз. Одан бері қарай қаншама кезеңдерді өткіздік қой. Бүгінгі таңда біздің балаларымыз толыққан түсініп отыр. Білімді мыңды жағады демекші, білімге көп көңіл бөліп, осы білімнің тәрбиенің арқасында бүгінгі таңда тәуелсіздігіміздің торлы болуына үлкен осы өздерінің үлесін қоса алатынбыз, айтып отырмыз. Енді қазіргі жаңалықтарға тоқталатын болсақ, біз кешеге дейін мысалға қағаз журналдар толтырып келдік. Одан бері қарай күнделік кезет журналына өттік. Енді жақын арада біз Білімленд платформасы бойынша жұмыс жасап жатқан жағдайымыз бар. Бұл Білімлендтің бір пайдасы, әрбір жаңа нәрсе кірген кезде түсінбеушіліктің болуы, сұрақтардың көп болуы, қарама-қайшылықтардың болуы, бұл өмірдегі заңдылық. Қазір Білімленд платформасын кіріп жатырмыз, күнделік кезетті болдық. Біріншіден бұл бізде отандық жағдай, жаңа Білімленд платформасы. Бұл негізі 2011 жылы кірген болатын. Ал 2013 жылдан бастап осы білім саласында біз пайдаланып келе жатырмыз Білімлендті. Жаңа деп айтылғанмен 2013 жылдан бастап пайдаланып келе жатырмыз. Яғни өздеріңізде білесіздер, мына оқушыларымыз қатысып жатты. Айқанат, ай-тест дегендер болып жатты. Және осының барлығы келіп қазір бүкіл күнделік кезетті жауап, күнделік кезетіміз бар. Осы ай-тест, айқанат жалпы осы Білімлендтің ішіндегі ресурстарға өте бай екен бүгінгі күн дәлелдеп отыр. Жалпы 1 сыныптан 11 сыныпқа дейін 39 пән оқытылады. Осы барлық пәндердің оқушыға қажетті, мұғалімге қажетті ресурстары оның ішінде толығымен салынған. Яғни мектептің басшысы, одан бері қарай мектептің директорының оқу орынбасарлары, тәрбие орынбасары, әкімшілік деп жатамыз ғой. Одан бері қарай оқушылардың осы Білімлендті пайдалануы, осының барлығына біз қазір қадағалаулар жасап отырған жағдайымыз бар. Өйткені бұл жерде бір үлкен қазіргі мәселенің бірі үш ауысымдық мектептеріміз бар. Ол жерлерде химиядан, физикадан лаборатория болмақ түгілі, кейбір жағдайларда бала сыйымдылығына байланысты үлкен мәселелер бар біз. Осы кезде лабораторияны Білімленд бойынша виртуалды түрде лабораторияны жасап көру мүмкіндіктері өте керемет. Баланың ойында да қалады, оны жасай да біледі, көре де біледі. Ал енді осы тапсырмаларға байланысты көбінесе біз балаларға ойын түрінде жеткізуге тырысып жатамыз ғой. Мен кеше ғана бастауыш сыныптың оқушыларының сабағына қатыстым, бастауыш сыныптардың. Осы жерде балалар интернетпен жұмыс жасаған кезде кейбір үлкен адамдардан да жылдамдықпен математикалық есептерді, жарастану бағытындағы есептерді, жаңағы мәселелерді өте тез жылдам көңілді түрде шешіп жатқандарын көрген кезде біз қуанып қалдық. Енді одан бері қарай енді біз мынау неге байланысты? Тағы да АДНС программасы боятын болса, енді біз фаворитке көшіп жатырмыз есептеу бойынша. Бұл жерде де ашықтық болады. Кешеге дейін проблема болып келген, дипломға байланысты проблемалар болып келді. А бұл программамен жұмыс істеген кезде, мына бухгалтерия саласында, айлығым қанша болды, қандай айлықтар аламыз, біздің түбірі қайда айлық алғанымыз деген сұрақтар әр жерде мәселе болып қойылып жатты. Ал енді бұл программада мынау табель жазатын оқушының меңгерушісі, және бұйрықтарды шығарып отыратын маман, делопроизводитель деп жатамыз, немесе отдел кадр деп жатамыз, осы кадр бөлімі. Сонымен қатар жаңағы шаруашылық жөніндегі орынбасары, мектептегі лаборанттарымыз бар, тех персоналдарымыз бар, осының табелін жазатындар. Осының барлығы біріге отырып, осы айқындық ашықтық болады. Бұл жерде әрбір мұғалімнің, әрбір қызмет атқарып жатқан қызметкерлердің барлығының құжаттары түгелімен салынып, ол салынғаннан кейін оның түбірі бар ма? Дипломды негізі заңдылықпен алынған ба? Жаңа қарама-қайшылық негізсіз диплом емес па? Осының барлығына сұраққа жауап беретін үлкен бір программамен жұмысты бастап жатырмыз. Ол бізде Түркістан қаласында 5-ші мектебіміз бар, Ғани Мұратбаев атындағы. Осы фаворит бағдарламасы болса бойынша бухгалтерияның АДНС-ті осы бір мектепте жүргізіп жатырмыз. Ал енді Білімлендке бүгінгі таңда біз бүкіл мектептер көшкен жағдайымыз бар. 2017 жылы білім бұл берілген бізде, жаңыспасам 125. Осы білім бұлтардың барлығын бүгінгі таңда
100% пайдаланып, оқушылардың, мұғалімдердің ресурстарын толық алып, мұның ішіндегі жаңа қысқа мерзімді жоспары бар, ұзақ мерзімді жоспарымыз бар, жаңа неміз бар тағы да. Қалыптастырушы бағалау бар, жинақтау бағалауымыз бар. Сонымен қатар қазір қорытынды нелер жазып жатыр ғой қазір. Контроллер работа, бақылау жұмыстарын жазып жатыр ғой. Осының барлығы осы білімденді айқын көріліп, өзі есептеп шығаратын мүмкіндіктеріміз бар. Яғни, маған неге 5 алатын едім 4 қойды, 4 алатын едім неге 3 қойды деген әңгіменің барлығы. Бұл жерде бала өзінің мүмкіндігіне қарай жұмыс жасайды. Өздеріңіз білесіздер, бүгінгі таңдағы білім саласындағы мүмкіндіктер өте қатты өзгерген. Бұрынғы кезде мұғалім дайын жаңағы тақырыпты түсіндіріп беріп, кері байланысты алып, бестік бағаны алып жататын болсақ, қазір бала өз іздену керек. Қазір мұғалім бағыт-бағдар беруші. Бағыт-бағдар беруші болғанда баланың ізденуіне мүмкіндік береді. Одан кейін жауап бергеннен кейін барып, оның дұрыс қате кеткен жерлеріне әдістеме, басқа жаңағы пәндік, қай пәннен болып жатыр жаңа мұғалім, осыған байланысты оған көмектерін беріп отыратын жағдайымыз бар. Ауырып жүрді. Тағы не бар еді бізді айтып маған? Тәрбие саласына қатысты айтсам. Тәрбие саласына байланысты жалпы мектептерде 8 бағытпен жұмыс жасайды. Әрбір мектептің өзінің алдына қойған миссиясы, құндылықтары, әрбір мектепте жазылды, осы құндылықтармен жұмыс жасайды. Ол құндылықтарының өзі бірнеше бөлімнен тұрады. Тәрбие саласы бойынша осы даталы күндеріміз бар. Жалпы мектеп табалдырығын аттаған бала тәрбие саласы бойынша үш шақты тығыз жұмыс жасауымыз керек. Өйткені қазір балалардың қазір жаңа Қазақстан, жаңа жүйе деп жатырмыз. Балалардың мүмкіндіктері өте жоғары, қолдарында барлығы смартфон, мүмкіндіктері көп. Сондықтан біз бұл тәрбие саласында міндетті түрде тәрбие болсын, білім саласы болсын, оқушы үнін тыңдай білуіміз керек, ата-ана үнін тыңдай білуіміз керек, мұғалім үнін тыңдай білуіміз керек. Осы үш триаданың үнін тыңдап болғаннан кейін мектеп басшысы өзінің жаңағы стратегиялық жоспары деп жатамыз ғой, ұзақ мерзімді жоспарын 3 жылға, 5 жылға құрады ғой, осы осылай жасауымыз керек. Кей кезде әттеген әдеген нәрсе болып жатады, ол 3 жылға, 5 жылға жасалған жоспарлар шкафта ашылмай тұрып, басқаша да жұмыстар жасалып жатуы мүмкін. Бірақ бұл жоспарды шаблон түрінде емес, әрбір мектептің базасы әртүрлі ғой, мүмкіндіктері әртүрлі. Біреуі мектеп лицей, біреуі гимназия, біреуі жаңағы жалпы орта мектеп дегендей, осыған байланысты оқушы, ата-ана, мұғалімдердің үнін тыңдай отырып, оны шешу жолдары біреуі бір айда болуы мүмкін, біреуі 6 айда болуы мүмкін, осыған қарай біреуі 1 жылда болуы мүмкін, осыған қарай жұмыстар атқарылып отыр. Енді үш ауысымды мектептерге байланысты бізде үлкен мәселелер бар. Осыған байланысты біздің қуанатымыз, біз 9 жайлы мектеп дейміз, комфортная школа, 9 мектеп аламыз деген үлкен үмітіміз бар, салынады деген үмітіміз бар. Бүгінгі таңда қазір 7 жайлы мектепті қорғап шықты. Бұл Түркістан қалалық осы жермен өзі жер бөлініп, 2000 оқушылық 3 мектеп, 1200 оқушылық тағы да 3 мектеп, және 900 орындық тағы да мектептерімізді бүгінгі таңда бастағалы отырмыз. 2023 жылы осы жайлы мектептер басталып салынуы 2024-2025 жылдары беріледі. Бұл қай жерлерден салынып жатыр деген тағы сұрақ қойылады. Түркістан қаласы соңғы 4 жылда өсіп өркендеп, көлемі үлкейіп, бала саны тез өсіп жатыр. Осыған байланысты мысалға 300 бала оқитын мектептерде бізде 300-е, 400-е оқып жатқан балаларымыз бар. Сол мектептердің жанында қалалық әкімдіктен бөлінген жерлерге осы 2000-дық, 1200-дік, 900-дік орындық мектептер салу жоспарланып отыр. Сонда біздегі мектептердің мәселесінің барлығы толық шешіледі деген үлкен үміттеміз. Мынау 16 желтоқсан тәуелсіздік күніміз құтты болсын дегім келеді. Бұның үлкен
құдіретті күші біздің бұл балаларымыздың амандығы, еліміздің ауыз біршілігі және ұлтымыздың бір-біріне деген сыйластығында, ауыз біршілігінде деп айтар едім. Білімнің биігінен, тәрбиенің, ілімнің және мәдениеттің биігінен көрінуге барлығына тілектеспін. Арқан жер бесіктен жер бесікке жеткенше іздегенің ғылым білім болсын дегендей, ғылым білім іздеген біздің жастарымыздың алатын асымдары биік болсын деген келеді. Мына тәрбие саласына байланысты тағы да айтып өтетін болсақ, бұл жерде құқық бұзушылыққа байланысты бала болғаннан кейін бұл жерде болып жатады. Аяна екі рет КДН отырыстарын өткізіп жатамыз әкімшілікте. Осының барлығында да бізде қалалық полиция басқармасы, яғни Бауыржан Дәулетханұлы әрдайым бізге барлық жағынан да көмекке қол ұшын беріп отырады. Яғни баланы шара көру, баланы бір басқаша ұрсу емес, өмірде қалай болу керек. Мен бір ырза болған жерім, бел бір үлкен форум өткізді осы полиция басқармасы. Бұл Бауыржан Дәулетханұлы Жанай Мырзаның бастауымен болды. Осыған біз оқушыларды, ұстаздарды барлығын қатыстырдық, үлкен мотивация алдық барлығымызда. Сонда балаларға арналған, осы құқық бұзушылыққа арналған көріністер қойылды. Осы көріністердің барлығынан кейін балаларда көп деген жаңа жақсы жағына қарай өзгешеліктер болды. Бұрын кезде ана полиция келе жатса қашып қорқатындарымыз, оқушыларымыз. Бүгінгі таңда полиция болғысы келіп, құқық қорғауымыз келеді, құқық қорғау органында жұмыс жасағымыз келеді деген үлкен мәселелер көтеріп жатты. Иә, осы құқық бұзушылық бойынша бізде балалар қалалық полицияда тіркеліп тұрған 41 оқушы болатын болса, қазір мектепте де тіркеліп тұрғандары бар, есепте дейміз ғой. Бұлар есепке алатын себебіміз қадағалауда болу керек. Бірақ осының барлығында осы Бауыржан Дәулетханұлы Жанаев мырза бастаған ұжыммен бірге бірігіп, бірге жұмыс жасап жатқан жағдайымыз бар. Бала болғаннан кейін енді жаңағы өзіміз айтып өткендей денсау бола секіреді, жүгіреді. Бірақ кей кезде әттегіна деген нәрселер болып жатыр, жатады, бұл да заңдылық. Бірақ осыны уақытында орнына қоя білсек, бала өзінің қатесін түзеліп, дұрыс жолға түседі. Дұрыс қанаттанған түзу шығар дейді, баланың дұрыс қанаттануына жан-жақты бірігіп жұмыс жасауымыз керек. Ойдан бері қарай адамның бойы жетпеген жерге ой жетеді. Ойдың тазалығында осы отбасындағы ата-ана, ұжымдағы тәрбиешілер мен ұстаздарымыз ойдың тазалығына жұмыс жасап отыратын болса, әрі қарай бұлардың ойдың тазалығының арқасында көптеген жетістікке жетуіне үлкен мүмкіндіктер ашылады деп айтар едім. Бала болғаннан кейін бізде инклюзивтік сыныптар бар қазір төрт мектебімізде. Бұлардың әр балаға бізде ассистенттер арналып қойған. Жақында ғана осы мектептердің барлығында іс-шаралар өтті. Өзімнің ішіндегі қатысқанымда 21-ші Бошанов атындағы мектепте қатыстық. Бұл жерде де балалардың, инклюзив сыныптағы балалардың мүмкіндіктеріне қарай өлең айтуы, билеуі, олардың көңілін аппақ, ақпарақтай тап-таза пәктігі енді таңғаласын керемет оқушыларымыз бар. Сондықтан бұл ерекше балаларымызбен ерекше жұмыс жасап, бірге жұмыс жасауымыз керек. Және үйде оқыту деп жатамыз. Үйде оқытуда бүгінгі таңда бізде 294 оқушы бар әртүрлі диагноз бойынша. Және бұлардың әрқайсының программалары да жалпы орта мектептегі программадан бөлекше, оны біз әрдайым қадағалап қарап отырамыз. Өйткенде үйге барған мұғалімнің өзі баланы ол жердегі өз стандарттарына байланысты білімдерін толыққанды алуы керек. Өмірде ешқандай білім жағынан да кешеуілдеп қалмау керек. Моторика деп жатамыз. Еңбек пәні болсын, сол жағынан көбірек көңіл бөліп, матаның түрлерін ұстап көруі, осының барлығына көбірек көңіл бөліп, әскерлеріміз әрдайым қадағалауда жұмыс атқарып отқан жағдайымыз бар. Мемлекет тарапынан білім саласында осал топтағы балаларға қандай жәрдем? Мемлекет тарапынан бізде бүгінгі таңда өздеріңіз білесіздер, 64-ші қаулы бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Бұл жерде 325-ші бұйрық бойынша осал топтағы деп жатамыз ғой. Бұл жердегі осының барлық заңдылық саясында әлеуметтік жағдайына байланысты жағдай жасалып отырады. Бүгінгі таңда бізде 4098 бала тіркелген, ыстық тамақпен қамтылады. АЕСП алатындар осы бұлардың барлығында жаз уақытысында АЕСП алатындарға
мектеп формасына байланысты өздерінің есеп шоттарына аша түсіріліп беріп, және спонсорларды біз тарттық. Шүкір қол ұшын беретін азамат пен азаматшаларымыз мүмкіндігінше барлығы көмегін берді. Сөйтіп мектепке жол акциясын ұйымдастырдық. Бүгінгі таңда мектептегі балаларымыздың барлығы толыққанды жұмыс білімін алып атқан жағдайымыз бар. Бұл 498 баланың күнделікті ыстық тамақпен қамтылуына әрбір мектепте әлеуметтік педагогтар бекітілген, мед пункт жұмыс жасайды, және мектеп басшылары тығыз байланыста. Сонымен қатар бүгінгі таңда біз асханаларда Е асхана платформасын кіргізгелі отырмыз. Қазір пилоттық жобада бізде 19-ші мектеп пен 28-ші мектепті қойып отырмыз. Бұл жердегі бір керемет нәрсе, үйде отырып ана баласының қандай тамақ ішу керек екенін менюді таңдай алады. Және мысалы 200 теңгеге дейтін болсақ, мысалға 200 теңгеге шектік қойып жіберген кезде сол менюмен қолындағы жаңағы парақшасы арқылы QR-кодқа қойған кезде ана жақтан сол тек қана сол тамақтан басқа тамақты ала алмайды. Бұл деген сөз, бүгінгі таңда ішуге болмайтын, жеуге болмайтын тамақты үйде отырып анасы, атасы осылардың барлығы қадағалауда, контрольда ұстай алатын бір керемет жағдайы бар. Бізде мектептер ГЧП-мен жұмыс жасап жатыр. Яғни 5 жылға договорға келісім шартқа тұрған. Бұлардың барлығында осыған байланысты касса аппараттары, осыған барлығында мүмкіндіктер болу керек. Осыған біз жұмыс жасап, қазір бүгінгі таңда барлығынан талап етіп отырмыз. Бірақ жобада бізде қазір екі мектебіміз осындай жұмыс жасап жатқан жағдайымыз бар.